Достар, қайырлы күн. Бүгін Прохан каналында өте маңызды тақырыпты талдаймыз. Ол табиғатты қорғау заңнамасын бұзудың жазасы мен аңшылық қару айналымының ережелері. Ең алдымен біздің заңнаманың құрылымы туралы негізгі ақпарат. Бізде аңшылардың және заңға тәуелді актілердің жауапкершілік аймағын анықтайтын бірнеше заң бар. Олар заңнаманың ажырамас бөлігі болып табылады. Алдымен қандай өкілетті ұйымдар сізді тоқтатуға, ішкі істер органдарына істі тапсыруға, автокөлікті пайдалануға шектеуге құқылы екенін қарап көрейік. Бұлар бірінші кезекте табиғатты қорғау полициясының қызметкерлері, Қазақстан Республикасы мемлекеттік шекараны қорғау қызметкерлері, яғни шекаралық аймақтағы, ормандағы аңшылық шаруашылық органдары. Бұл мемлекеттік органдар. Оған мемлекеттік инспекторлар және орманшылар кіреді. Олар орманды қорғаумен айналысады. Орманшылар аңшыларды тексеруге бола ма деген таластар жиі кездеседі. Бұл сұраққа жауап иә. Олар тоқтатып тексеруге толықтай құқылы. Себебі олар мемлекеттік күзеттің қызметкерлері және оларда осындай уәкілеттілік бар. Бірінші кезекте аса қорғаудағы аймақтарда және орман қоры бар аңшылық шаруашылықтарда. Өйткені олар сол жерлерде де өздерінің қызметін жүзеге асырады. Сондай-ақ Қазақстанның жануарларды қорғау комитеті Охотзоопром деген ұйым бар. Бұл жердегі бапта олар жануарлар ресурстарын мемлекеттік қорғау қызметі деп белгіленген. Яғни оларды тоқтатуға, тексеруге және заң бұзушыларды тиісті жерге жеткізуге толықтай құқылы. Аса қорғаудағы табиғат аймақ қызметкерлері өздерінің аймақтарында қызметін жүзеге асыруға толықтай міндетті. Екінші сұрақ. Кім хаттаманы толтыруға құқығы бар? Енді бұл жерде жағдай басқаша. Яғни тоқтату, ұстау, жеткізу оқиғаның бір бөлігі болса, екінші сізді ешқайда апармай сол жерде хаттаманы толтыра алады. Бұған сәйкес хаттаманы кім толтыра алады? Біріншіден, осыған дейін айтып өткен табиғатты қорғау полициясының қызметкерлері, орман шаруашылығы мен жануарлар әлеміне қатысты органдар мен ұйымдардың мамандандырылған өкілетті қызметкерлері. Олар аймақтық инспекцияның мемлекеттік инспекторлары, орманшылар және бұл тізімге аңшылар, аңшылық шаруашылықтың басшылары қосылады. Бұл дегеніміз аңшы сізге хаттама толтырып береді және ол оның заңды құқығы. Келесі сұрақ. 382 бап бойынша бұл хаттамалар мен істерді кім қарайды? Бірінші тарау бойынша жеңіл заң бұзушылықтармен бірінші рет жасалып отқандарды полиция, орман, балық аңшылық шаруашылығының өкілетті органы, яғни мемлекеттік инспекторлар, шекара қызметі, жергілікті атқарушы органдар, бұл мен айтқан табиғат ресурстары департаменті, аңшылық қызметкері істерді қарамайды, ол тек хаттама дайындайды. Мысалы, аңшылық шаруашылықтың қызметкерлері хаттама толтырса, олар оны табиғатты қорғау полициясына немесе аймақтық инспекциясына әрі қарай заң бұзушыдан айыппұл өндіру процесіне беруі керек. 382 баптың 2-3 тармақтарында заң бұзушының мекен жайы немесе болған орны бойынша сот шешім шығарады. Қатаңдау санкциялар сот бұйрығы арқылы жүзеге асады. Себебі жауапкершілігі өте жоғары болғандықтан және қатаң айыппұлдарды тағайындау сотқа сеніп тапсырылады. Оны тек қазы ғана сот ісін жүргізу барысында анықтайды. Ең басты сұрақ. Әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілік екенін қалай анықтауға болады? Бұл сұрақ заңда нақты жазылған. Қылмыстық жауапкершілік мемлекетке келтірген залалына байланысты 100 айлық есептік көрсеткіштен басталады. Бұл сандар қайдан алынады? Бұл сандар арнайы қосымшадан алынады. Ол жерде нақты келтірген зияны көрсетіледі. Мысалы, заңсыз белгілі бір жануарды ұстау сияқты. Залал жануарлар түрінде болмаса, ол әкімшілік іс болады. 100%. Ал егер залал болса, мысалы, сіз заңсыз түрде қырғауыл ұстадыңыз, ол үшін айыппұл 5 айлық есептік көрсеткіште болады. Бұл 100 айлық есептік көрсеткіштен төмен, сәйкесінше әкімшілік іс болады. Ал бірақ сіз елікті ұстасаңыз, айыппұл 200 айлық есептік көрсеткіш.
Бул дегенimiz Казакстанда кез келген тыяктын заңсыз тосаңыз, кок коргоо органдары кылмыштык иш козгоо немесе заң бузуучулуктун барлык кылымындагы тергөөгө дейинги оперативдүү иш-чараларды жүргүзүү керек. Сондуктан бул жерде 100 айлык эсептик көрсөткүчтөн жогору кылмыштык иш, ал одан төмөн акимчилик иш деп накты бөлүнөт. Келеси роликте мен силерге табигатты коргоо заңнамасында карастырылган кылмыштык баптардагы жазалоо тууралуу айтам. Сондуктан убактылуу керек акпаратты жиберип алмаш үчүн жазылыңыздар, коңурууду косуп коюңуздар. Барлык материалды бир жерге жыйнамаш үчүн биз сурактарды 2 үлкен топка бөлөмүз. Биринчиси жаныбарлар алемине катыштынын барлыгы жана аңчылык эрежелери. Экинчиси топтогу суроктор менен каруу айналымына катыштуу болот. Биринчи суроктон баштайбыз. Жаныбарлар алемине байланыштуу негизги заң бар. Оган аңчылык эрежелери кирет. Ягъни аңчыларга деген биздин катаң түрдө сакталатын талаптар. Бизде тагы да акимчилик укук бузуучулук тууралуу кодекс бар жана де жабайы табигатка мамлекетке келтирилген заларга байланыштуу кылмыштык кодексе аңчылардын жоопкерчилигин аныктайды. Эң карапайымдан баштайык. Ул акимчилик укук бузуучулук кодексе. Бул кодексте 382 бап бар. Ол жаныбарлар алемин пайдалануу талаптарын жана аңчылык эрежелерин бузуу деп аталады. Ягъни табигатты коргоо заңнамасындагы барлык элеусиз бузуучулуктар осы баптын аясына кирет. Жана сиз бул жерде көрүп отурган кандай санкциялар бар? Баптын биринчи бөлүгү булай дейди. Кылмыштык жазаланатын аракет белгилерин камтыган жаныбарлар алемин пайдаланууну жана аңчылык эрежелерин бузуу эскертүүгө алып келет. Немесе жеке тулууга 5 айлык эсептик көрсөткүч ретинде айыппул салынат. Ал шагын кәсіп субъектисине көбүрөөк, орта кәсіп субъектисине одан да көбүрөөк жана үлкен кәсіпкерлікке 100 айлык эсептик көрсөткүчке дейин. Бирок биз жеке тулганы, ягъни аңчыны айтып аткандыктан, бул бап боюнча биринчи тармакта бизде 2 санкция бар. Биринчиси эскертүү, экинчиси 5 айлык эсептик көрсөткүчтөгү айыппул. Жоопкерчилик өлчөмүн калай жана ким аныктайды? Кимге айыппул жазуу керек, кимге эскертүү? Эрежеси боюнча аңчылык табигатты коргоо полициясы кызматкерлери адетте эскертүү жасайды. Бирок эгерде укук бузуучулук оор болсо, мисалы эрежени бузган аңчы өзүн дурус устамаса, дөрөк сөйлөсө жана укук коргоо кызматкерлерине багынбаса, оган катаңдоо жоопкерчилик тагайындалат. Ол 5 айлык эсептик көрсөткүчтөгү айыппул. Кез келген аңчылык эрежесинин бузуучулук сизге 5 айлык эсептик көрсөткүчтөгү айыппул белгиленүү мүмкүн. Эгер сиз дал сондай заң бузуучулукту кайталайтын болсоңуз, 15 айлык эсептик көрсөткүчтөгү айыппул күтөт жана эч кандай эскертүү болмойт. Шагын жана орто кәсіп субъектиси, мисалы, суурум майын дайындоо менен айналышса жана кайталанып бул жайттар келсе, оган катаң жазалоо колдонулат. Тасмалдоо куралдары, өндүрүү каруулары конфискацияланат. Бул аңчылык эмес, бизнес субъектисине катысты. Улуттук парктагы коруктар менен корукчуларда аса коргоодагы аймакта жасалган биринчи бөлүктө карастырылган аракет бирден айыппулга алып келет. Мисалы, сиз капталмаган каруу менен улуттук табигый парктын аумагында болсоңуз, сизде бирден 70 айлык эсептик көрсөткүчтөгү айыппул күтөт. Бул жеке тулгаларга. Ал эгер шагын кәсіп субъектиси болсо 100 айлык эсептик көрсөткүчтө, орто кәсіп субъектиси болсо 150 айлык эсептик көрсөткүчтө, үлкен кәсіп ээсине 1000 айлык эсептик көрсөткүчтө айыппул болот. Бул үлкен сома жана муну барлыгы билүү керек. Сондуктан 382 бап аса коргоодагы аймакта жасалган заң бузуучулукка өтө катаң карайды. Акимчилик укук бузуучулукка катышты акпарат осу.